Ассалаумағалейкум достар, ассалаумағалейкум қымбатты АВ Экспресс арнасының көрермендері. Иә, байқап тұрғандай менің дауысым четкий, дерзкий естіліп тұр, себебі мен жаңа микрофон, яғни студиялық микрофон сатып алдым. Четкости ұнаса, міндетті түрде осы видеоға лайк басып кетіңіздер. Ал бүгін біз кезекті видеоны осы мышкаға байланысты түсіреміз. Бұл мышка, яғни компьютерлік тышқан. Бұны біз AliExpress сайтынан тапсырыс бердік. Жаңа енді ренжімеңіздер, видео басталмастан бұрын ашып қойдық енді қорапшасын барлығын. Мына бір мышканы мен қателеспесем осыдан бір ай бұрын бар болғаны 3 долларға сатып алдым. Сонда теңгемен шаққанда 1000 теңге. Спорттық мышка. Осының алдындағы видеоларды көргендер болса біледі менен осы мышканы қаншаға сатып алғанымды. Енді біз мұны тексеріп көрейік. Мінекей достар, ашу үшін біз пышаққа келдік. Көріп тұрғандай, бұл жерге пальчиковый емес, мизинчик батарея керек. Мизинчик дегеніміз ол кәдімгі пульт құралының батареясы. Ал салдық, пісімлі. On off қазір бізде өшіп тұр. Так, қостық. Мінекей достар, жанды, көрініп тұр ма? Көрініп тұрса, бәрекелді. Ал енді компьютерге жалғап көрейік, компьютерден қалай істейтінін. USB-ін тықтық. Дауыс шықты достар, дауыс шықты, көріңіздер. Бәрекелді, істеп тұр. Обновить, барлығы жасап тұр. Бізге енді керегі осы екі батырма. Міне ортадағы айналдыратыны. Ол да істеп тұр, бәрекелді. Енді бізде мынау спорттық мышка болғандықтан мынау боковойында да екі батырма бар екен, яғни жоғарыға және төменге деген. Бұл бәлкім ойын ойнап жатқан кезде дауысты ашып жабу шығар деп ойлаймын өзім лично. Так, DPI деген батырма бар. Мен енді ойын ойнап көрмегенмін, бірақ білетіндер болса міндетті түрде комментарий жазыңыздар. Мынау қандай батырма DPI деген. Бәрекелді, күшті істеп тұр. Қайталап айтам, бар болғаны 1000 теңге. Доставкасы барлығы тегін, бір айда келді AliExpress-тен. 1000 теңге. Керемет па достар? Өзіме қатты ұнады. Мінекей жұмыс жасауы да барлығы жақсы екен. Ал енді конкурс, АВ Экспресс арнасынан конкурс. Осы мышканы, тышқанды мен өзімнің тіркелушілеріме, оқырмандарыма, көрермендеріме ойнатам осы тышқанды. Ол үшін не істеу керек? Міндетті түрде осы видеоға лайк басу керек. Міндетті түрде АВ Экспресс арнасына төмендегі подписаться мәзірі арқылы тіркелу керек. Және де барлық шартты орындап болғаннан кейін поделиться деген мәзір бар. Соны осы видеоны бүкіл WhatsApp-тағы чаттарға немесе достарға таратуларыңыз қажет. Және де орындап болғаннан кейін өзіңіздің каналыңызға кіріп, бұраның суретін басып, не показывать о моих подписках деген жердегіні солға қарай жылжыту керексіздер. Бұл деген сөз, біз сіздің осы шарттарды орындадыңыз ба, орындаған жоқсыз ба, соны білу үшін. Және де осының бәрін орындап болғаннан кейін ең соңғы нәрсе, комментарийға барынша барлық шарттарды орындадым деп қасына ұялы телефондарыңызды міндетті түрде жазып кетіңіздер. Барынша неғұрлым көп комментарий жазасыздар, сол ғұрлым ұтысқа мүмкіншіліктеріңіз көбейеді. Сол достар, сіздермен бірге болған мен АВ Әткүш, және де сіздер АВ Экспресс арнасын тамашаладыңыздар. Қош, сау болыңыздар.